Қазақ күресінен Астанада өтіп жатқан әлем чемпионатының екінші күні де отандастарымыз үшін табысты аяқталды. Ересектер арасында сынға түскен спортшыларымыз бүгін 5 алтын еленді. Сонымен қазір ұлттық құрамамыздың қоржынында 8 алтын, 1 күміс, 2 қола медаль бар. Жалпы дүбірлі додаға әлемнің 40-қа жоқ мемлекетінен 350 балуан жиналған. Айта кетейік, ерлер мен әйелдер және 3 жас мөлшерін қамтыған мұндай бәсеке бірінші рет өткізілуде. Ертең жасөспірімдер мен жастар бос кремге шығады. Олар 5 салмақ дәрежесінде белдеседі. Еліміздің ішін алсақ, жастар мен жасөспірімдер тек қана Қазақстан біріншіліктерінде күрескен жылма-жыл. Одан ары қарай жетістіктері жоқ, жарыстары жоқ. Сондықтан олар басқа күрес түрлерін ауысып кетіп жатқан. Ал биылғы жылы қазір жеңімпаз алған жаттықтырушылар өздерінің мына категорияларын көтереді. Спортшылар жоғары спорттағы өздерінің спорт шеберлері, халықаралық спорт шеберлері атақтарын алады.